Алматы облысының Қарасай ауданында ата-аналар балаларын мектепке жібермей жатыр. Бір оқу орнынан үш оқушы менингит дертіне шалдыққан естіген олар шу шығаруда. Екі апта бойы мектеп басшылары ескертпеді, қауіпсіздік шараларын қолға алмады деп ашулы. Ата-аналар білім ордасын уақытша жабу керек деп талап қойған. Ал аудандық білім бөлімі мен эпидемиолог мамандар мектепті жабуға негіз жоқ дейді. Балабайын саға түсті, неге бүткіл ата-аналарға ескерту жасалмаған? Бүгін екі аптадан кейін балалардың мұрнынан мынандай маска екесін. Пайдасы не оның бізге? Баламыз жаппай ауырмасын деп алаңдаған ата-аналар мектепке тағы жиналды. Менингитке шалдыққан оқушылар жайын енді естіген олардың біразы кешелі бері балаларын сабаққа жібермеген. Мектеп басшыларының алаңсыз жайбарақат әрекетіне күйінген олар оқу үрдісі тоқтап кабинеттер тазалансын деп талап қойды. Ходят соплями. В одном классе, если 30 человек, я вам гарантию даю, 20 человек уже все соплями кашляют. Правильно, родители? Вы как будто бы с неба спустились, дорогие наши врачи. Оқушылар жаппай сырқаттанып жатыр дегенде мектеп дәрігері ол мәліметті не растамады, не жоққа шығармады. Ол мектепті тым болмаса екі күнге жауып, толық зарарсыздандыру керек деп шулаған ата-аналар ауданнан келген мамандарға көп сауал қойды, бірақ мамандар алаңдауға негіз жоқ деді. Ауру анықталған кезде біздің медициналық персонал болсын, біздің санитарлық дәрігерлер болсын, олар қарым-қатынастағы азаматтардың барлығын медициналық бақылауға алады. 10 күн бойы бақылап, оларға былай айтқанда профилактикалық шараларды жүргізіп жатыр. Маманның айтуынша мектеп басшылығы мен жауапты дәрігер үрей туғызбай белгілі тәртіппен ғана әрекет ету керек екен. Жыл басынан бері Қарасай ауданында 38 адам менингитке шалдығыпты. Ол өткен жылдан аз дейді маман. Ал оқушыдан сырқат белгісі байқалса, ата-ана оны сабаққа жібермесе болады екен. Мектеп ол оқушыдан анықтама сұрамайды, тек ата-анасы түсініктеме жазып береді. 1200-ден астам оқушысы бар мектеп басшысы менингит туралы ата-аналарға айтудан бұрын сол тақырыпта оқушыларға диктант жаздырыпты. Диктанттар өткіздік. Одан кейін әр кластарға қазір кіріп, жаңа өздерін состояние дейді ғой, денсаулықтарына қарап жатырмыз. Балалары ауырып жатқанға, ауырып қалғандар или бірдеңке болса, оларға нақты ата-аналарына жазып жеріп жатырмыз. Жиынға қатысқан аудандық білім бөлімінің басшылары мектепте оқу үдерісі еш тоқтамайды деп нақты айтты. Мектеп әкімшілігі жыл басынан бері үш оқушы ғана менингит дертіне шалдықты дейді. Олардың біреуі Қарасай аудандық жұқпалы аурулар ауруханасында, екі оқушы Алматы қаласында емделіп жатыр екен. Жарас Ниязбек, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы облысы.